Ақтөбенің мерейтойы қарсаңында қалалық әкімдік көптеген инвест жобаны іске қосуды қолға алған. Заманауи технологиялар қолданылатын 150 өндіріс орны жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. 150 жылдықта жүзеге асырылатын жобалардың жалпы құны 150 миллиард теңге. 4000 адам жұмыспен қамтылады. Ақтөбеде жасалған бұйымдар ішкі құрылыс нарығын қанағаттандырып отыр. Құрылыста пайдаланатын нәрселе, мысалға, бірінші манағы бетоннан жасалатын заттар. Ол қазір бар, бізде 8 бар еді, тағы да 4-еуі қазір қосылып жатыр, мерзімге байланысты. Одан кейін абаттандыруға пайдаланатын заттарды шығаратын заттар бар, шикізатымыз бар. Енді кірпіш шығаратын, қазір Көктас Ақтөбе үлкен автоматтандырылған тұрғын үй құрылысына пайдалы заттар шығаратын зауыт қосып жатыр. Одан кейін есік терезе. Оларда бағыттар жүріп жатыр, зерде керамика деген индустриялық зонада салынып жатыр. Болашақта маусым, шілде айларында іске қосылады. Бүгінгі күнге дейін Ақтөбеде 12 миллиард теңгенің 8 нысаны іске қосылды. Ал Ideal Plus Construction серіктестігінің жобасы мерейтойлы жылдағы 9-ші. Айтып өтейік, кәсіпорын 10 жылдан бері синтетикалық полимерден есік, терезелер жасап, шығарып келеді. Фабриканы инвестициялауға 190 миллион теңге қаржы құйылған. Қаражат өндірістік базаны жақсарту, автоматтандырылған жабдықтарды алуға жұмсалыпты. Ал өндіріс орнындағы жаңа цехтің құны 75 миллион теңге. Мұнда сандық технологияға негізделген ламинаттайтын құрылғы сатып алынған. 10 адам 2 қолға 1 күрек тапты. Енді кәсіпорында түрлі түсті терезелер шығарылады. Соған сәйкес импорт та азайтылмақ. Өндірістің технологиясы бар. Сол технология бойынша мұнда 6,5 ұзындық хлыст кіргеннің өзінде профиль. Оны ламинационный пленкамен қаптап сол клейге отырғызамыз негізінде. Мына жерде үлкен ыстықпен қыздырады, клейдің өзін қыздырады, профильдің өзін қыздырады, және де пленканда қыздырып, бәрі қосымша клейленеді. Сол себептен бұның сапасы өте жоғары болады. Ламинатты құрылғысына корейлік өнім қолданылады. Металл-пластикалық бұйымдарды пайдалану арқылы әлеуметтік экономикалық маңыз бар нысандардың архитектуралық келбеті жақсара түседі, дейді мамандар. Терезе есік шығарумен айналысатын өндіріс орнында мынадай автоматтандырылған құрылғылар қойылған. Ол Түркиядан әкелінді. Күніне 6-10 мың дана өнім шығарады. Мәселен, тұтынушы дайын өнімге тапсырыс бергісі келсе, өзіне керек түсті таңдайды. Оған өндіріс орны мынадай 50-ден аса түр ұсынады. Сөйтіп тапсырыс қабылданады. Мемлекет тарапынан кәсіпорынға жарық, кәріз желілерін тартуда қолдау көрсетілмек. Бұл үшін бюджет бүйірінен 75 миллион теңге қаражат бөлінеді. Гүлбата Қайратқызы, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.